Енді бұл өте бір күрделі шешім болды. Елбасының қазақ хандығының 550 жылын атап өту ол біздің парызымыз. Ал енді осы төңіректе міне кейде түрлі түсті әңгімелер болып қалады ғой. Ана күні көршімізде осы ағайын болып жүрген көршіміздің өзі де осы бұларды мемлекетте болмаған деген әңгімелер мәселен ұят нәрселерді айтып жатты. Енді ол енді ағайындыққа жатпайтын әңгімелер ғой мәселен. Ал енді қазақ хандығы 550 жыл қазақ хандығы, яғни қазақ мемлекеті деп дүниеге келді. Мәселен, Қытай, қашаннан бері Қытай болды дейсіз? Ресми түрде Қытай 1911 жыл Синхай революциядан кейін ол Қытай республикасы болып аталды. Одан бұрын ол Цин болатын. Империя Цина, династия байланысты. Одан бұрын династия Мин, династия Нау, династия Мин. Қытай халық республикасы, Қытай халық республикасы 49 жылдан бері. Қытай бүгінгі атымен ол 11 жыл қана пайда болды, 20 ғасырдың. Одан бұрын бәрлігі басқа атпен. Мәскеу Россия деп қашаннан бастап аталды? 1724 жылдан бері Российская империя болды. Петрдің кезінде Россия болды. Бұрын Мәскеу мемлекеті болады. То есть, былай қарасаңыз, ұлттық мемлекет ретінде қазақ хандығы Қытайға қарағанда да, Ресейге қарағанда да өзінің ұлттық мемлекеттілігін о баста паш еткен. Әлде қандай одан бұрын. Енді жерде мынандай бір нелер бар. Бұл қазақ халқының мемлекеттілігінің 550 жылдық деп кейде бір қате ұғым көріп жүрмін қазір. Кейде біздің тарихшылар да соған кетіп қалады, айтамын, ай, мыналарың дұрыс емес қой деп. Қазақ хандығының 550 жылдығы. Ал қазақтың мемлекеттілігі о түп тарихта жатыр. Мәселен, Қытай боп аталды 1911 жыл, одан бұрынғы мемлекет Қытайдың мемлекеті емес па? Аты басқа ғой оның мәселен. Қытайдың мемлекеті. Мәселен, Московский княжество, Рязанский дейміз, Новгородский, республика дейміз, Боярский. Оның бәлі орыс деген аты жоқ қой. Сонда 1724 жылға дейінгінің бәрі орыс мемлекеттің несі емес па? Мемлекеттілігінің түп тамыры емес па? Түп тамыры. Біз мәселен Ақ Орда дейміз, Көк Орда дейміз, Алтын Орда дейміз, Түргеш қағанаты дейміз, Түрк қағанаты дейміз. Оның бәрлігі қазақтың мемлекеттілігіміздің тарихы. Қазақтың мемлекеттілігі бір бөлек. Қазақ хандығының 550 жылдығы бір бөлек. Біз тек ол соңғы қазақ ұлттық мемлекет құрылғанына 550 жыл тойлап отырмыз. Одан бұрынғы бәрлігі біздің ата-бабаларымыздың құрған мемлекеттері. Мәселен, екі мәселе бұл жерде айтқым келіп отыр. Мынау алтын адам деп кезінде қойдық. Біріккен ұлттар ұйымында да жүр ол алтын адам деп, сақ несі деп, воин деп. Мен айтым ол дұрыс емес, ол мүлдем дұрыс емес. Ол сол кездегі сақ мемлекетінің патшаның баласы ханзада. Оны жасақ, қазақ ханзадасы 5-6 ғасыр осы біздің эрамызға бұрын өмір сүрген деп. Өйткені ол оның ұрпақтары, біздің бабалар келіп-келіп бүгінгі қазақтың бабалары сол. Ол еш уақыт көшіп кеткен жоқ, қазақ аяғы екі аяғы салдырап аспаннан түскен жоқ. Міне мәселен Қанғыл мемлекеті болды. Қытайда ол Кангюй дейді, Қытайдың транскрипциясында. Ол анау Ташкенде біздің Аралға дейін, Сырдың бойындағы біздің Қанғыл деген тайпы бар, солар мемлекет құрған. Ол кезде бір тайпы былай не шықса, сол тайпының атымен кетеді, қалған соның құрамында жүреді. Міне Қытайдың елшісі, Қытай империяның елшісі. Біздің эрамызға дейін 1-ші ғасыр сонда. Ол дерек өзіне хат жазады еліне. Былай деп жазады, орысша аударылған ғой. Правитель Кангюя дейді, храбр и дерзок дейді. Наших послов сажает ниже уйсунских дейді. Сонда тарихи дерек Сырдың бойында біздің бабалар үлкен мемлекет құрған. Ол мемлекеттің ең кемінде екі елшілік болған. Біздің эрамызға 1-ші ғасыр. Екі елшілік болған. Және Қытайды, алыста Қытайдың императорының елшісі. Мына Үйсін бауырлардың елшісі. Үйсін де өзіміздің қазақтың бір мемлекеті. Қаңылды қазақтың бір мемлекеті. Бұл енді бауыр болғаны кейін әрине бұны жоғары отырғызған, Қытайдың елшісін төменде отырғызған. Соған анау ренжісін білдіріп, анаққа хат жазып отыр. Сонда анандай мемлекет болған, онда екі мемлекеттің үлкен
мемлекеттин елчилери болгон. Ал энди ар жагында шегара Ахеменицкий Иран деген Персия. Олар менен шегаралас болуп отуруп міндетті түрде мен ойлаймын Персияның да елшісі сол Қаңғыл ханның қасында болған. Өйткені мына жақта қойсын, енді жарайды ол шегаралас болды. Ар жақ Қытайдан сонша жерден келіп елші отыр. Мына тиіп күніге сауда саттық жасап отқан мемлекеттің империяның елшісі болмаған ба? Болған міндетті түрде. Ана осыдан қарай беріңіз. Ол бәрі біздің қазақтың мемлекеттілігіміздің тарихы, негізі Қангөй, Сақ мемлекеті, Түрк қағанаты, қазақ мемлекеттілігінің тарихы, Гун мемлекет, бәрі сұраққа кетеді, Уйсын мемлекеті. Ал енді бұл юбилей қазақ қандығының 550 жылдығы мемлекет, ұлттық мемлекет, қалыптасқан қазақ ұлтының паш етілген мемлекеті. Сондықтан біз ойлап отырмыз, бұл жерде қазақтың мемлекеттілігінің 550 жылдығы емес, қазақ қандығының 550 жылдығы, қазақ мемлекетінің 550 жылдығы. Ал енді біздің мемлекеттілігіміздің түп тамыры о мыңдаған жылға кері кетеді деп ойлаймын.